Үздік экологиялық бастамаға 10 миллион теңге. ЮНЕСКО-ның ұлттық клубтар федерациясы жаңа жобаның жеңімпазына қомақты жүлде тағайындады. Алматыдағы іскер әйелдер қауымдастығы да атсалысқан тұрақты жол эконауқаны аясында өтетін жарысқа еліміздің барлық өңіріндегі 35 жасқа дейінгі азаматтар қатысалады. Олар экология саласына арналған инновациялық идеялар мен стартаптарын онлайн өткізеді. Сосын іріктеліп шыққан 10 команда тамыз айында бас жүлдені сарапқа салады. Ұйымдастырушылар еліміздің экологиялық ахуалын жақсарту мақсатында жаңа жобаны қолға алдық деп отыр. Жалпы қысқа дейін жалғасатын науқанда сенбілік, шығармашылық байқау және тағы басқа шара өткізу жоспарда бар. Ең біріншіден қоғамымызда жастардың кішкене көзқарастары экология тақырыпқа ашық болсын деп, білімдері болсын деп мындай республикалық шара ұйымдастырылып жатыр. Бұл шара бүгіннен бастап бүкіл елімізде ұйымдастырылады және де қысқа қарай бітеді. Олардың ішінде бірнеше әртүрлі өте маңызды шаралар болады.